Тасқыннан зардап шеккен Атбасар қаласын қайта қалпына келтіруге тағы 278 миллион теңге қажет. Қосымша қаражат жаңадан бой көтерген көп қабатты тұрғын үйлердің құрылысын аяқтауға жұмсалмақ. Арнайы комиссия 528 үйге зақым келіп, оның 201-і мүлдем жарамсыз екенін анықтаған болатын. Енді жарамсыз үйлер мемлекет қарамағына алынып, орны тегістеледі. Ал қаланың басқа бөлігінен 4-1-45 пәтерлі үйдің құрылысы басталады. Бұған қоса ескі жатақхана жөнделіп 29 пәтер жаңаланбақ. Сонда барлық 201 отбасы күзге дейін жаңа пәтермен қамтылады. Табиғат апатына ұшыраған ауданға үкімет 500 миллион теңге қаржы бөлген. Осы көмекті ысырапсыз пайдаланып, қажетке жарату басты міндет, дейді облыс басшысы. Екі айдан бер құжат дайындалып жатыр. Әлі біткен жоқ ол жұмыстар. Менен неге осы күнге дейін бөлінген қаржын алмайсыңдар? Неге құжаттарды дайындамайсыңдар деп сұрайды жоғарыдан. Себебі құжаттардың арасында қате көп. Екі ай өтті, әлі ештеңе өзгерген жоқ. Халық күтіп отыр ғой. Құрметті әріптестер, біз іске кірісуіміз керек.